Алаштың айбыны Асқар арыстары. Қонаев қаласында ұлт зиялылары Ахмет пен Міржақыпты қайта танытқан кино майталмандарымен кездесу өтті. Фильмнің астары түрлі тарихи факторлар мен түсірілім барысы талқыланған жиынға тілшімізде барып қайтты. Бүкіл қазақтың баласы қалай да оқуы керек. Осыдан ақ газет деген қандай керек дүние екенін көруге болады. 2021 жылы Ахмет ұлтұстазы фильмі көрерменге жол тартса, өткен жылы Міржақып «Оян қазақ» телесериалы шықты. Тағылымы мол тарихи фильмдердің режиссері Мұрат Ишан мен бас продюсері Айсәуле Әділда Қонаев қаласында оқушылармен кездесті. Дарынды балалармен өткен жылы жүздесуге жергілікті жазушылар мен қоғам белсенділері де қатысты. Шара барысында сөз алған қонақтар кино туындыларды талқылай отырып, ұлт зиялыларының бастан кешкен өмірін баяндады. Сол арқылы оқушылардың патриоттық сезімін оятып, халқына деген сүйіспеншілігін арттыруды көздедік дейді. Керемет балалардың ынтасы, отырғаны бірден байқалады. Себебі бұндай кездесуде бірінші рет болып тұрған жоқпыз. Мен ойлаймын, бұл енді киноға, біздің жаңа жұмысымызға деген ілтипат, ол алаш азаматтарына деген бір сағыныш. Себебі бәленбай уақыт тыйым салынды, одан кейін үзіліп қалды байланыс. Енді ол тұлғаларға шынымен осындай махаббат болатындай, сағыныш болатындай әрекет етіп кеткен тұлғалар ғой. Сондықтан аларымыз көп, өзімізге де мотиватор десем болады. Ахмет, Міржақыптан асқан, бізге Әлиханнан асқан кім мотиватор керек қазір? Сондықтан осы жастар да сол кісілерді үлгі тұтса, былай келгенде көмір тұтса, идеал тұтса, қуанар едік. Қазір балдар бар ғой, қазақша сөйлегенге намыстанып қалады. Солардан бір ада болса екен деген оймен біз келдік. Шара барысында спикерлер фильмдерді түсіру кезінде орын алған қиындықтармен де бөлісті. Олардың сөзінше, әр туындыны көрерменге ұсыну үшін бір жылға жуық уақыт кетеді. Ал бұл шыдамдылық пен кәсібилікті талап ететін процесс. Сондықтан жиында сала майталмандарының аталмыш өнерге келуі туралы да сөз қозғалды. Актерлік шеберліктен мәселе жоқ. Актерлік шеберлік ол жалпы былай, актерді хабар бар адам алып шығады негізі. Бірақ мынау оның жасының келуі, түр-әлпетінің келуі, оның бәрі бір неге үйлесе беру өте қиын. Сол жағынан қиын болады. Балаларымызға тек қана фильм туралған емес, осы фильмге келген қадамдарын, еңбектерін, барлығын осы балаларымызға, жастарымызға үлгі болсын деп осы бүгін кездесу өткізіп отырмыз. Кездесу өз деңгейінде жүріп жатыр. Өйткені балалар қазір өз сұрақтарын қойып жатыр, өздерін толғандырып отқан. Және де осы екі қонағымыз тек қана осы екі атамыз емес, ол бес арысында осы тарихын айтып, балаларға үлгі болсын деп, қандай қиындық көрген осы қазағымыздың, осы тұтастығымыздың үшін қандай жол кешкенін, қандай қиындық өткенін барлығын осы балаларға жеткізіп, жақсы өздерін басқа формат өткізіп отыр. Жиыннан мектеп оқушылары да керемет әсер алды. Олар келген қонақтарға өздерін қызықтырған сұрақтарын қойып, тұшымды жауаптарын алды. Тіпті арасында киноға түсем дегендері ағап келерінен жол сұрап, ақылдарын тыңдады. Жалпы ұйымдастырушылардың айтуынша, түрлі саланың тәжірибелі әрі үздік мамандарымен кездесулер алдағы уақытта да өткізіледі. Себебі мұндай шаралар оқушылардың ой өрісін кеңейтуге сеп. Ақбота Оралқызы, Бекжан Кенжебаев, Жетісу арнасы, Алматы облысынан.